Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Сіздермен бірге Алматы қаласы Зерде мектеп гимназиясының бастауыш сынып мұғалімі Дүйсенбекова Гүлнар Кабдулдановна. Математика пәні 4-ші сынып Алматы кітап баспасы. Бүгін сіздермен өтетін тақырыбымыз қос теңсіздіктер. Сабақ барысында балалар, біз қос теңсіздік не екенін, қалай жазу керектігін, және сан сәулесінде оларды белгілеуді, шешімдер жиынын табуды үйренеміз. Біз 4-90-ды балалар ғарышқа саяхат бөлімінен бастаймыз. Сабақты бастамас бұрын, мына суретке назар аударыңдар. Бұл суретте балалар нені көріп тұрсыңдар? Дұрыс айтасыңдар балалар. Біз бұл суретте ғарыш денелерін, күн, ай, жұлдыздарды көріп тұрмыз. Ондай болса балалар, ғарыш кеңістігін, ондағы нысандарды, жұлдыздар мен галактикада болатын өзгерістерді зерттейтін ғылым, қалай аталатынан білу үшін, біз ОПЕК-КЗ оқулығынан бірінші тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада балалар бізгерге өрнектерді есептеп, жауаптарын кестеде көрсетілген тәртіппен орналастыру керекпіз. Ал барлығымыз бірге жұмыла орындайық. Бірінші өрнекте балалар 630-ды бөлу керекпіз 270 пен 90-ның бөліндісіне. Алдыменен білесіздер, жақшаның іші орындалады. 270 пен 90-ның бөліндісі 3-ке тең, ал 630 пен 3-тің бөліндісі 210-ға тең болады. Ол О дыбысы. Келесі амал 90 мен 50-дің көбейтіндісіне көбейту керекпіз 20-ны. Бұл жерде де жақшаның іші орындалады. 90 мен 50-дің көбейтіндісі, дұрыс айтасындар балалар, 4500-ге тең. Ал 10-ны 20-ға көбейтетін болсақ, жауабы 90 000. Бұл С дыбысы. Келесі тапсырма балалар, 250-ге қосамыз 50-ді, оған қосамыз 300-ді. Және шыққан санды бөлеміз 5-ке. Жақшаның іші орындалған кезде, дұрыс айтасындар балалар, жауабы 600-ге тең. 10-600-ді бөлсек 5-ке, 120-ға тең. Келесі соңғы тапсырмамыз, 128 бен 472-нің қосындысына көбейту керекпіз 3-ті. Жақшаның жауабы 600-ге тең, ал 600 бен 3-тің көбейтіндісі 1800-ге тең. Бұл А дыбысы. Ал енді балалар, қандай сөз шықты? Оқып жіберейік, жарайсыңдар балалар, астрономия сөзі шықты. Астрономия балалар, грек, көне грек сөзінен тілінен аударғанда, астро жұлдыз, номас заң деген ұғымды білдіреді. Ғарыштық денелердің құрылысын, оларда болып жатқан құбылыстарды зерттейтін ғылым астрономия деп аталады. Енді балалар, біз сендермен оқулықтағы келесі 3-ші тапсырмаға қарайық. Балалар жердің моделін шар түрінде жасады. Бұл модельді өлшеген кезде шар 3 килограмм кіртастан ауыр, бірақ дәл осында 2 кіртастан жеңіл болып шықты. Шардың массасын x килограмм деп белгілеп, теңсіздіктер жазамыз. X белгісіз 3-тен артық, және X белгісіз 6-дан кем. Шардың салмағы 3 килограмм мен 6 килограмм аралығында болады. Осы сөйлемді математикалық символдарды пайдаланып жазсақ, былай болады балалар. X белгісіз 3-тен артық, және 6-дан кем. Бұл қос теңсіздік деп аталады. Есте сақта, назар аударайық балалар.
X үштен артық және алтыдан кем бұл теңсіздіктің шешімдер жиыны. Оларды біз әрине фигуралық жақшаның ішіне жазамыз. Олар 4 және 5 сандары. Ал сандық сәуледе кескінде үшін біз 3 пен 6-ны шешіміне 3 пен 6-ны шешімімен кіргізе алмаймыз. Өйткені 3 3 пен тең болып қалу себепті. Бірақ сандық сәуледе көрсету үшін 3 және 6 бос іші қуыс дөңгелектің ішіне алынады. Ал 3 пен 6 бұлар шешімдер жиыны болып табылады. Енді балалар, сол сияқты осыған ұқсас тағы бір тапсырма. X белгісіз 5-тен артық және 15-тен кем. Бұл теңсіздіктердің шешімдер жиыны 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 болып табылады. Біз оларды фигуралық жақшаның ішіне алып жазамыз. Ал сандық сәуледе кескінде үшін біз 5 пен 15-ті шешіміне кіргізе алмаймыз, балалар. Бірақ сандық сәуледе көрсету үшін 5 пен 15 бос қуыс дөңгелектің ішіне алынады. Яғни 5 пен 15-тің арасы бұл теңсіздіктің шешімі болып табылады. Сіздерге, балалар, барлығы түсінікті болса, мына тапсырманы оқулықтан орындайық. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырмада, балалар, бізге былай деп тұр. Түсіндіре отырып, қос теңсіздіктерді жазайық. Т белгісіз сан. Қай саннан артық? Әрине, 4 санынан артық және 9 санынан кем. Дұрыс, айтасындар, балалар. Келесі К дыбысы, белгісіз саны. К 5-тен артық, 18-ден кем. Келесі тапсырма, балалар, М белгісіз саны. Ол әрине 10-нан артық және 25 санынан кем болады. Және соңғы тапсырма, балалар, N белгісіз саны. Ол әрине 6-дан артық және 15-тен кем. Ақылдыларым, жарайсыздар. Құрметті оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сіздер тақырыпты жақсы ұқтыңыздар деген оймен үйге тапсырма берейін. Үйге тапсырма, балалар, оқулықтағы 11-ші тапсырма және 10 сұрақтан тұратын тест. Бұл тестті, балалар, сіздер Білген Академия порталынан аласыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.